Солтүстік Қазақстан облысындағы кен байыту комбинатында жаппай төбелес болып, 10 адам жарақат алды. Жанжал кеше Тайынша ауданындағы Обуховский кәсіпорнында болған. 30-ға жуық адам комбинат аумағына басып кіріп, жұмысшыларды соққыға жыққан. Құзырлы органдардың дерегінше бұзақылар Қарағандыдағы Теолайн компаниясының құрылтайшылары. Олар бұған дейінде тапқан табысты бөлісе алмай сотқа да жүгінген. Осы жолы күзет агенттігінің өкілдерін ерте келіп, бұл мәселені жұдырықпен шешпек болған сыңайлы. Жаппай төбелес салдарынан 10 шақты адам ауруханаға түскен, ал 94 және 98 жылғы күдіктілер бұзақылық бабы бойынша қамауға алынған. Сондай-ақ күзет агенттігінің өкілеттігін асыра пайдаланды деген айыппен қылмыстық іс қозғалған. Нам такое будущее не надо. Нам надо, чтобы было наше руководство. Да, спокойно работать. Долголев был у руля, также Агаев нас руководил нашим предприятием. Избавьте нас от трейдеров. У нас же 21 век демократии. В настоящее время по углом делам, которые... Кешегі жағдайға байланысты қозғалған қылмыстық істі облыс прокуроры мен полиция департаменті басшысы өз бақылауына алды. Қазіргі уақытта соған байланысты арнайы тергеу тобы құрылды. Бұл іс толықтай жан жақты қаралатынына кепіл беремін.